Язов так на первый взгляд и не скажет, что он очень злой. Рост 174 сантиметра. Представляет шенгенскую команду Алаш Прайд. Чемпион Азии Павел Дудо, Кыргызстан, 2012 год. Ну вот сейчас как раз представляет бойцов, и в тот момент, когда Жирков поднялся на ринг, нам представляли Беймурата Ниязова. Вот вы можете сами здесь убедиться. В статистике участников этого боя. Мастер спорта по вольной борьбе, призер Казахстана по вольной. Да, действительно, Игорь Жирков в свое время начинал в вольной борьбе, но, видимо, понял бесперспективность своего будущего в этом олимпийском виде спорта. Игорь Жирков решил перейти в смешанные бои. Ну, я так думаю, что мы увидим сейчас. После команды стоп, не работаем. Затылок, позвоночный столб, не бьем. Сетку, шорты, не хватаем. Все ясно? Пожали руки, ребята. Вот такие, в общем-то, несложные правила. Посмотрите, известные личности наблюдают за этим боем. В частности, Ермек Турсунов, наш известный кинорежиссер, также присутствует на этих соревнованиях, на этих боях и с большим любопытством наблюдает за ними. Ну, возможно, что это ему пригодится в профессиональной сфере. Какие-то элементы подобных поединков он, может быть, использует в своих будущих картинах. Пока же смотрим, как начинает сразу же бой вести Жирков. Он в середине ринга, он контролирует действия Ниязова. Пропустил один удар Жирков, но тут же выполняет захват. Это в стиле борцов. Я думаю, что Игорю обязательно пригодятся сегодня его борцовские навыки. Вот эти все захваты, удержание. Все это может стать коньком Золотого Тигра. И как раз высокий захват выполнил. Старался привести соперника в партер. С первой попытки это не получилось, но у Тигра очень, очень хорошая хватка. Отпустил он Ниязова, поняв, что пока вот сейчас здесь никаких преимуществ он не получит. Төртінші жекпе-жек бүгін кештің Беймурат Ниязов, Шымкент, Алаш Прайд клубының мүшесі, 27 жаста. Бір жекпе-жек өткізген екен ММА-да. Соның біреуінде жеңіске жетті. Міне қазір соққылар алмасу барысы. Беймурат жайында айтар болсақ, ол валитудадан Азия чемпионы, Қырғызстанда өткен 2012 жылғы жарыста жеңімпаз атанған болатын. Және Алаш Прайд селекшн 13-ші жарыстың жеңімпазы былтырғы жылғы. Қарсылас Игорь Жирков. Ол да Қазақстанның спортшысы, Риддер қаласының түлегі, Алаш Прайд шығыс клубының мүшесі. Біз айттық, жаңа филиалдар ашып жатыр. Батыста, шығыста, Қызылордада, Атырауда. Сонымен солардың бірі міне шығыс өңірінің тумасы. Жасы Игорьдің 23-те. Бұл алғаш рет осында ереже жекпе-жектің ірі жарысына шығуы. Игорь сонымен қатар еркін күрестен спорт шебері. Еркін күрестен Қазақстан чемпионатының жүлдегері және ереже жекпе-жектен Шығыс Қазақстан облысының әуесқойлар арасындағы чемпион деген атағы бар екен. Міне қос спортшы да бірден айқасқа барды. Міне қазір міне бірінші раундтың бел ортасына жетпей ақ міне спортшының беті қанға боялды. Міне көріп отырсыздар, бұл ереже жекпе-жек нағыз. Қазір міне еркін күрестің әдісіне салып Игорь өз қарсыласын лақтырды. Қазір үстіне шығуға әрекеттенуде. Енді бұл ереже жекпе-жекте өзіңіз жақсы білесіздер, тек қана күресте жетік меңгеру жеткіліксіз. Бұл ретте бокста, грэплингте
Тай боксында, кикбоксингта барлығында жеті меңгеріп жатса, әрине бұл жеңіске бастайтын бірден бір даңғыл жол деп айтуға болады. Қазір мен төреші тоқтатты, өйткені тұрттағанда қазір белсенді қимыл болмады, және соның онымен қатар қарасыласының мұны біраз жарақаттанып қалған, сіздер көріп отырсыздар, сол қанын сұртып мұны қазір қалпына келтіреді. Әрине дәрігерлердің көмегі әзірге қажет емес, бұндай жағдайлар болып тұрады. Нағыз ердің ерлігі сыналатын бәсеке, сондықтан да жігіттер ереже жекпе-жекке шығып жүрген жігіттердің барлығы да шыдамды, қайсар өжет келетін біз жақсы білеміз. Отыз секунд қалды бірінші кезеңнің аяқталуына. Бірден көрдіңіздер, қос спортшы аянып жатқан жоқ, жұдырықтар моғында солықта сәтте. Бұл жол енді Беймұраттың соққылары қарсыласына қарағанда әлдеқайда дәл тиіп жатыр. Егерге өте қиын, көрдіңіздер қан көзіне де қанға боялып қана. Қазір соған қарамастан жанкеш шығып екен, қарсыласы да барын салуда. Енді әрине бұл бірінші раундта Беймұраттың басымдылығымен өтті деп айтуға барлық негіз бар, дегенмен де Жирковтың жанкештігіне біз риза болып отырмыз. Енді соңғы секундтар, бұл аралықта бір нәрсе өзгерту әрине өте қиын болады. Сәл үзіліс, енді осы бәсеке барысын Данияр Қасқаровқа біз сұрақ қойсақ, бәсеке барысы қалай, көңіліңізден шығып отыр ма? Әрине өте тартысты өтіп жатыр. Енді жаңа Ризер қаласының деп айттыңыз ғой, бізде Артем Резнев деген спортшымыз бар, ол да еркін күрестен спорт шебері. Бірақ мына қазір қатысып жатқан Игорь бұрын енді бұндай бір рет қатысып отыр бұндай үлкен жарысқа. Енді бұны қосқан себебім жаңағы еркін күрестен жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионы спорт шебері болған себептен. Енді еркін күрестен Қазақстан чемпионы болды деген ол жаңағы физикалық жағынан және функционалдық жағынан бәрі мықты деп осындай сегіздікке қосып отырмыз. Әрине көріп отырсыздар, көптеген ударлар жіберіліп жатыр, аяқпен де тіземен де. Оның бәрі әлі де көп дайындалу қажет екенін көрсетеді. Әрине енді осындай жарыстар арқылы шыңдалады ғой спортшылар, бірден әмбебап спортшы бола қоймайды. Бұл жерде біз айттық, спорттың бір емес бірнеше түрін меңгерген, соның қыр-сырын әбден қанығып қан спортшылар ғана мынау осы ереже жекпе-жек әлемінің биік шыңдарын бағындырады деп ойлаймыз. Енді бүгінгі жарыстың ұйымдастыруына тоқтай кететін болсақ, Бақша сарайда бірінші рет ұйымдастырып отырмыз. Біз 400 адамға есептеп ешқандай бір жарнамасыз өзіміздің интернет арқылы ғана хабардар еткен жағдайдың өзінде адам біз ойлағаннан екі есе көп болып кетті бұл жерде. Соған қарағанда өте көп адамдар жекпе-жекке қызығушылық үлкен екенін байқауға болады. Әрине ереже жекпе-жек өздеріңізді ұлы майдан алыптар айқасы ең үлкен жарыстардың бірі жаңағы ұлы майдан мен осы дала батырлары қазақ хандығының 550 жылдығына алтын орда деп ұйымдастырған жарыста бір үлкен жарыстардың бірі болып есептелінеді. Қазақ батырлары деген жарыс ұйымдастырдық Шымкент қаласында. Сол жарыстардың енді денінде ине шаншар орын болмағанын біз көрдік, өйткені Қазақстанда жекпе жек десе қаны қызыл қайнап дербесі озатын жанкүйерлер көрермендер өте көп қой, міне осыны тамашалау келеді. Әрине бұл біздің қанымызда бар спорт түрі жекпе жектен. енді біз тек қана 90 жылдардың басында келді деп айтсақ әрине қателесеміз. Ереже жекпе жектен де біз кезінде Қажымұқан бабамыздың да атақты жапон жауынгері Саракикимен жұдырықтасқанын жақсы білеміз. Сол себептен бұл өнер бізге бір табан жақын деп айтуға барлық негіз бар ғой. Дұрыс айтасыз,
бізде Қазақстанда негізі күрес пен бокс спорты өте жақсы дамыған. ТМД мемлекеттерінің ішінде осы жекпе-жекке шыққан кезде біздің де басты қарсыластарымыз көбінесе мынау тау халықтары, Кавказ халықтары, Дагестан, Чечен деп атамыз, Әзербайжан ұлтының спортшылары болып келеді. Енді ол жақта күрес түрі өте мықты дамыған, көптеген әлем чемпиондары, олимпиада чемпиондары өте көп. Ал бізде Қазақстанда бокс жағынан біз олардан удар жағынан өте мықты болып келеді біздің спортшыларымыз. Сол себептен де біз көбінесе жарыстарда сол жақтың жігіттерін шақыруға солардан негізгі басты қарсыласымыз деп олар да бізді солай есептейді. Жалпы енді біз білеміз, Алаш Прайд құрылғанына небәрі 5 жыл болды. Сол аралықта сіздер көптеген дүбірлі додалар ұйымдастырдыңыздар, жаңа біз атап өттік сол жарыстардың. Сонымен қатар шетелден кезінде есімдері, аттарыңыз қиналған Александр Емельяненконың, Боб Сап, Джефф Монсон, Расул Мирзаев, Сергей Галяев сынды жұлдыздардың келіп біздің қазақтың қайсар жігіттеріне қарсы тұрғанын біз көрдік. Осындай жекпе-жектерді әрине. Жалпы енді қазіргі бағытта қазір қандай мықты жігіттер, қандай ірі жарыстарға дайындалып жатыр, сол жайында бір екі ауыз сөз айта кетсеңіз. Енді жаңа айтып кеттік, біз құрылғаннан бері 5 жылдың уақытында көлемінде осы Алашбай клубын құрған кезде осы менің досым Асхат Ерболатов екеуміз соның идеясымен ойламаған жерден осындай клуб құрып, қазақтың жаңағы ең басты, ең бірінші келген біздің клубтағы спортшылар жаңа Астан Тоқтарбай, Төлеген Ақылбек, Ержан Истанов, жаңағы Қайрат Ахметов, осы спортшылар келіп, олар келерінің алдында бізде бір спортшы болатын. Сол спортшы екеуміз табағанға барып 10 километр жүгіретінбіз, жалғыз спортшы бар еді. Кейіннен біздікі үлкен, қазіргі уақытта есептей берсек, Алашбай айтты ма, бірақ спортшысың? Бір ғана спортшымен бастаған болдым. Кім еді ол, асылдан шынына келесіңіз? Атын қазір есімнен шығып кетті. Сол содан кейін кейіннен жоқ болып кетті, армияға кетіп. Одан кейін сол екеуміз жүгіретінбіз 10 километр тауға жүгіріп, жаттығып сөйтіп жүрдік. Кейіннен балдар саны көбейіп, қазір енді жаңа батыс деп жатырмыз, оңтүстік деп жатырмыз. Қазір есептей берсе 200-ден де асып кетуі мүмкін спортшылардың саны, бірақ басты біздің мақтанып тұтатын қазіргі үлкен жетістікке жетіп отырған спортшыларымыз жаңа Қайрат Ахметов. Ол енді қазір мына ТМД бойынша екі ақ спортшы осы One FC-дің белбеуіне ие болып отырған, біреуі дагестандық Марат Гафуров 66 кг салмақта, және біздің Қайрат Ахметов. Қайрат жаңағы Пекин қаласында бразилиялық Адриано Мораес деген бойы да биік, Бразилияның қара белбеуінің иегері, One FC-дің чемпиондығын екі рет қорғап ешкім жеңе алмай жатқан сондай мықты спортшымен Қайрат Пекин қаласында кездескен кезде бізге де өте үлкен жауапкершілік болды. Енді менің бір кішкене қорыққаным, ол жерде Қайраттарға білдірткен жоқпын. Қайрат жаңағы UFC-дің контрактін күтіп бір жылдан астам уақыт жаңағыдай кездесуге шықпай қалды. Оның үстіне көп кездесулер өзіміздің Қазақстанда шықты да, сыртта бір рет Лондон қаласында екеуміз барып Бушидо тұжырымынан сол жерде отқан болатын. Ол бірінші жауапкершілік болды. Екінші жауапкершілік, енді Қайрат бірде бір жеңілмеген, жаңағы 23 кездесудің бәрінде таза жаңағыдай жеңіске жеткен. Оның үстіне жаңағы лақап аты қазақ деп шығады, қара жорға билейді. Сондай өзі енді осындай мықты қарсыласпен әлем белбеуіне таласып тұрған жағдайда қалай болады деген сондай бір үлкен жауапкершілік. Сол себептен де Қайрат қатты ашыла алмай, көбінесе артық қателіктер жібере алмайын деп сондай, бірақ жеңіске жетіп өзінің шынымен де мықты екендігін тағы да дәлелдеді. Бұл енді әлемдегі ең үлкен жаңағы организация, UFC деңгейінде екінші орында деп айтып кеттік. Одан кейін Арман Оспанов, қазірде көп бізге жанкүйерлер жазып жатады, звондап жатады, көрген жерде де қашан UFC-ға шығады қазақтың спортшылары деген сияқты. Әрине UFC-дің енді One UFC-ден мықтылығы, әрине UFC-мен тақырыбына тағы дұрлатын боламыз. Бұл қазір жекпе-жектің жеңімпазын қазір міне көретін боламыз. Бұл жекпе-жекте кімнің жеңіске жеткенін қазір міне төрешілер де біраз ойланып толғанып қалса керек, өйткені расында да бір біріне өте лайықты қарсыластар екен.
аянбай айқасты. Қазір төрешілердің шешімін күтетін боламыз. Раздельным решением судей одержал победу Игорь Золотой Тигр Жирков. Мені көрдіңіздер, Игорь Жирковтың бұл жекпе-жекте жеңіске жеткен сәтін қазір Юрий Жирковтың өз пікірін естейік. Я также думал бороться, но я когда делал проход, он, видать, знал, что будет сдраться борцом. Подготовил хороший удар. Когда я проходил, он видел и встречал меня правым. Я просто зациклился на одном проходе чуть в первом раунде. Надо было чуть по-другому работать, боковые где-то проходы делать. Ну, я только перешел в ММА. Вот, и у меня база вольная борьба, как бы 14 лет занимался. Вот. Не хватает ударной техники. Ну, будем готовиться, тренироваться. Больше уделим внимания рукам, ногам. К следующему бою подойду лучше, буду сильнее.